Хей, хей, ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Ньюбрайен Анас. Достар, менің мықты аккаунтым, короче, баннан шықты. Бірақ баннан шыққанына көп болды. Мен, иә, видео түсіруге үшін просмотр жиналмағаннан жалығып кеткен болатынмын. Бірақ қайтадан мен видео түсіремін деп шештім. 2-3 күн сайын видео салып тұрамын. Көріп, лайктарыңызды аямай басып жүрсеңіздер болады. И, достар, біз бүгін не істейміз? Иә, міне, аккаунтым, өзімнің аккаунтым бұл, қараңыздар. Міне, Айбар Нұржанов, уровень 14, 7 и 6 очкода уже уровень 15-ке толамын. Және менің, в общем, біздің семья, міне, глава Бека Ақжігіт, мен авторитетпін және бір авторитет бар тағы. Қазір біз деген, в общем, бірінші автопарктегі машиналарды көрсетейін сіздерге. Өте керемет семьяның машиналары бар. Мынау кайфарик, достар, үшінші ранг бұлар. Осы жерде тұрамыз, міне, біз. Иә, негізі 5 миллионның үйін алған болатынбыз. Ол жақта, в общем, семья көп, атыс батыс барлығы болды, сондықтан ол жақтан кетіп қалдық. Короче, ол жақ бардак болып жатыр, сол себепті біз ол жерден кетіп қалдық. И міне, автопаркте төртінші және глава, авторитет пен главаларға арналған Рейндж Ровер бар. Бұны сатып алдық ақша қосып. Міне, мен қазір айдай аламын мысалға өзім. Вот осындай Рейндж Ровер, короче, любой машинаны тапа өтеді. Мына жерді бүйтіп тапа өтесіңдер. Міне, мына машинаны итеріп кете береміз мысалға. Достар, иә, сіздер егер кіргілеріңіз келсе, осы жерге келіңіздер. Міне, жаттап алыңыздар картадан, дәл осы жер. Міне, осыны жаттап алыңыздар, короче, скрин етіңіздер или білмеймін. В общем, өздеріңіз келесіздер, біздің балдар жүруі мүмкін, қосады семьяға. Және де, достар, бірінші рангтар, иә, оны рангты қалай алады десеңіздер, тек қана ол біз рангты сатпаймыз, разрешение сатпаймыз. Екінші рангты алу үшін сіздер захватқа қалмай баруларыңыз керек. Біз захватты қазір күнде тонап жүрміз, жап жаңа да захват тонап болдық. Міне, рейтинг семейден кім бірінші орында тұр? Конечно, біз тұрмыз, достар. Міне, бір апталық үшін сезон аяқталады и бірінші орынды біз алсақ, 1 миллион теңге бізге береді, 1 миллион рубль. Короче, бірінші орында Алашұлдар, екінші орын Баров, үшінші орын Қазақ мафия, төрт Интерстеллар. Міне, Астер Фамили 386 мен тоғызыншы орында тұр. В общем, міне, семьямыз осы, короче. Және де, міне, алдыңғы сезонда, міне, ең бірінші сезон бұл Барова бірінші орын, Астер екінші орын, Интерстеллар үшінші орын алған болатын. И мынау екінші сезон, екінші сезон, короче, біз екінші орынды алдық, бізге 500 мың рубль берді. И біз 500 мың рубль бергеннен кейін уже ақша беретінін енді білдік. Одан кейін біз күнде захваттан қалмай очкомыздың барлығын оздырып жүрміз. Мысалға, қараңыздар, міне, біз екінші орында тұрғандардан 1400 очко асып бара жатырмыз. 1400 ол өте көп. Короче, бір захваттан 200-дей очко шығады и біз одан да көп, короче, сөйтіп кетіп бара жатырмыз. Достар, міне, осы біздің семья. Және де басқа да машиналар бар автопаркте, бірақ оларды айдап отыр, бәрі загружено. Міне, ВАЗ 2021 14, ВМБ Е39 бар, Субару және тағы Субару. Осының бәрі екінші рангтарға төрт машина. Мынау ғана тек авторитет пен глава айдай алады, себебі бұл 10 миллионның машинасы. Короче, міне, дерзкий машина. Захватты сіздер білмейтіндер шығарсыздар. Захват картада, міне, Южныйдағы захват дәл осы жерде болады, ал Батыровтағы захват мына жерде. Жаттап алыңыздар, достар, бұл сіздерге керек болады. Иә, захватқа барың деп жатқанда кейбір білмейтін адамдар да бар, осы жерден қарап алыңыздар. Міне, Южныйдағы захватқа көбінесе біз барамыз. Дәл осы жермен былай шығып, осылай кетіп қаламыз. Короче, түгелін біз тонап жүрсек, жүрміз десек те болады. Короче, достар, осымен семьяға обзор жасап болдым деген ойдамын. Сіздермен болған Ньюбрайн Анас. Достар, семьяға кіргілеріңіз келсе, дәл осы жерді картадан белгілеп алып келіңіздер. Сіздермен болған Ньюбрайн Анас. Амандықта жүздескенше, келесі кездескенше, давайте, достар.